Биыл дәл осындай мерекелік концерттерді тамашалай алмайсыз. Карантиндік шектеуге байланысты тұрғындар жаңа жылдық қойылымдарды тек көгілдір жашық арқылы ғана көреді. Себебі жаңа жылды әркім өз шаңырағында қарсы алмақ. Биыл қалада тіпті мерекелік от шашуға да тыйым салынып отыр. Дәл осындай шешім еліміз тәуелсіздігін алғаннан бері болмаған, дейді Шымкент қалалық мәдениет үйі концерттік ұйымының директор орынбасары. Биылғы әлемді жайлаған індетке байланысты бұл бірінші рет болып тұр ғой. Сондықтан да бұрын соңды жаңа жылдық кеште концерттік бағдарлама жүріп тұратын дәстүрлі түрде. Биыл ғана енді қауіпсіздік ережелеріне сәйкес барлығын енді қауіпсіздендіру мақсатында өздеріңіз көріп жатқандай, өздеріңіз біліп жатқандай, естіп жатқандай биыл тоқтатылды. Бірақ соған қарамастан бізде қаламызда бірнеше алаңдарда шыршалар тұрғызылған, шыршалар орнатып безендірілген, халықтың бәрі, Шымкент тұрғындары, қонақтары барлығы да сол жерге барып серуендесе, сол жерге барып жаңағыдай суретке түссе болады. Ал Шымкенттің кей тұрғындары отшашу сатып алғандарға қарсы шығып отыр. Олар әлеуметтік желіде салют алма, сауап ал акциясын бастап, ақшаны аспанға шашпай, қайырымдылыққа жұмсайық деп үндеу жасады. Мен отшашуға қарсымын, немесе салют алғанша сауап ал акциясын қолдауға шақырамын. Қаншама балаларымыздың, жасөспірімдердің, қаншама адамдардың өміріне қауіп төндіріп, денсаулығына залал келтіріп жатқан осы отшашудан биылдан бастап бас тартайық. Еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысымен ведомствоаралық шешіміне сәйкес биыл жаңа жылды тойлаудың барлық түрлеріне шектеу қойылды. Әкімшілік тарапынан ұйымдастырылатын дәстүрлі от шашуды да тамашалай алмаса да, өз аулаларында салют атуға рұқсат берілген шымкенттік тұрғындардың бұл үндеуге қатысты ойлары былайша. Мен өз басыма ұнамайды. Мынандай негізі болады, иә, салют атуға, бірақ биыл енді карантин болып тұрған кейін ондай салют енді атуға болмайтын сияқты өзім ойымша. Ал бірақ негізі карантин дұрыс болмады. Сол немерелерім бар, сол немерелерімізбен құдағыымызды шақырып, сондай кішкентай жылы отбасында қарсы аламыз деп отырмыз. Соңғы екі жылда қалада пиротехникалық құрылғылардан зардап шеккен адамдар тіркелмеген. Десе де мамандар бұл заттардың адам өмірі үшін зияндығын түсіндіріп өтті. Құршығындалудан бөлек түрлі отшашулардың салдары өртке ұласуы мүмкін, дейді. Төтеншеліктер шымкенттіктерге отшашуларды қалай дұрыс қолдану керектігін түсіндірді. Ескертулерді айтып кетсем, ол біріншіден пиротехникалық бұйымдарын сатып алған кезде, бірінші кезде ол рұқсат қағаздарын тексеру керек. Ол бұйымдардың сертификаты болу керек. Қауіпсіздік сертификаты және сапасының сертификаты. Сол құжаттарға өте мұқият болыңыздар және көңіл бөліңіздер. Сонымен қатар пайдаланған кезде тек қана бөлмелердің, квартира, балкондардың ішінде пайдалануға болмайды. Өте қатаң тыйым салынады. Жазатайым оқиғалар әкелуі мүмкін, қолдары, беттері күйуі мүмкін. Жарылмаған жағдайда сол петардаға қарауға болмайды. Себебі ол аяғынан атып, көзге ма бір жерге тиюі мүмкін. Сонымен адамға қарай бағытып және атуға болмайды. Жануарларға сонымен ашық алаңда, тек қана ашық алаңда и жақын арада жанғыш заттар болмау керек. Айта кетейік, Шымкенттің бас шыршасы әкімшілік іскерлік орталығындағы алаңға орнатылды. Биіктігі 25 метр. Бұл шыршадан бөлек қаланың 13 жерінде безендіру кермелері мен 129 сәулеттік пішіндер орнатылған. Бұл үшін қала бюджетінен 38 миллион теңге бөлінген. Нұрлан Сұлтанбек, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.